Туысқандар екінші шайда сырқанда жайғассаңыздар, шайда сырқанда әдемі жөн жорғымен ашайық. Мен ортаға Қуанышбек ағамыздың анасын алдырайын. Апам бар ма? Аман бар ма? Келсін, шапалақ ұрып қойыңыздар апамыз. Апа, билет. Апамызға шапалақ ұрып қойыңыздар. Рахмет. Ертеде бір жігіт анасын Меккеге арқалап апарыпты. Сосын пайғамбарымызға барып айтады дейді: "Расулулла, анамды Меккеге арқалап апардым. Алдындағы борыш қарызынан құтылған шығармын" десе, пайғамбарымыз айтыпты: "Сен анаңның бір ғана толғағынан ғана құтылдың" деп. Сондықтан да осындай ақжаулықты әзиз аналарымыздың алдында қарызымыз ешқашан өтелмейді. Ғұмыр жасы ұзақ болсын. Апамыз жүзге келсін деп бір шапалақ ұрып қойыңыздаршы ағаларымызға. Апа, 100 нормально ма? Нормально. Өткенде бір тойда апамның 80 жас тойын басқарып отырмын. Сосын айғайлап жатырмын ғой: апам 100-ге келсін деп, жақсы той жарымырсыз ғой. Сөйтіп айғайлап жатсам, апам 100-ге келсін деп. Әлгі апамның үлкен қыз тұрып ренжиді: "Тамада шырағым, 100 деме, 100 аз, хотя бы 150 деп айтсайшы." Сосын айтып жатырмын: "Апам 150-ге келсін" деп айғайлап жатсам, екінші қыз тұрып айтады: "Тамада 150, 200 деме, 150 деме, 200-ге келсін" деп айтты. Сосын жақсы ғой, апам 200-ге келсін, Алланың берген жасымен аямай қойын деп айғайлап жатсам, үшінші қыз тұрып айтып жатыр: "Тамада 200 деме шырағым, мамам өлмесін, қасымызда тірі жүрсін" деп айтты. Сосын апам өлмесін деп айғайлап жатсам, әлгі апамды бағып отқан келіні қасында тұр еді. Сол кісі айтып жатыр құлағыма: "Анау қыздар өздері қақпағасын оттай береді ғой" деп айтты. Енді біз олай демейміз. Адам ақылымен сымбатты, ұрпағымен қымбатты дейді. Осы Қуанышбектей ұл қыздарымыздың қасында 1000 жасап жүре беріңіз деп апамыз тағы апамыздың арнайы подаркамыз бар екен. Апам беремін. Бүгінгі тойымыз әлі де міне жалғасып жатыр. Әрі той баламның құрмалдығы беріліп жатқан. Енді осы тойдың ішінде Қуанышбектің әжесі отыр, әулетіміздің үлкені. Сол кісі ортаға шықсын деймін. Апасы, әжесі. Қуанышбектің осы әулеттегі ең жақсы көретін апасы. Өйткені Қуанышбек жолда көп жүрді, Степногорға әсіресе. Степногорға барғанда атасы болған. Атамыз о дүниелік болып кетті. Алдынан жарылқасын, бала шағасы аман болсын, мынау артында қалған әжесі. Енді атасының орнына әжесін тастап кетті. Әжесі Қуанышбекті барғанда ылғи қарсы алып, жылы қарағыменен, бала шағасыменен барлығы қарсы алады. Осы әжесі аман болсын, денсаулығың мықты болсын, ауырма, балаларының ортасында күліп ойнап жүре бер. Мынау кішкентай ғана азынаған сыйлығымызды қабыл ал. Рахмет сіздерге сыйлағандарыңызға. Қуанышбегімізді 100 жасасын, 1000 жасасын, бақытты болсын, бала шағасының құмырлы болсын, бала шағасы. Бәрекелді, рахмет. Әумин, апа, ғұмыр жасын. Рахмет. Енді орамал болмай жол болады дейді. Мынау келіннің тағы да аздағанына отырған қыз келіншектерге арнаған сыйлықтары бар, соны таратсын. Бәрекелді, рахмет. Апамызға шапалақ ұрып қойыңыздар, әдемі. Рахмет. Апа, осында келіндеріңіз бар ғой, Айнагүлден басқа, Бар. Кім есімдерін айтыңыз, ортаға шығарайық, келіндерді. Келіндердің бәрінде? Кім? Әлде біреуің ғана ма? Жоқ, пачка шығарайық. Пачкалап шығарсақ Кім? Роза бар, Сәуле бар. Роза ханым, келсін. Роза ханым бар ма? Қайда? Келсін, Роза ханым бар ма? Мына жерде Сәуле бар, Әсемгүл.
Шапалақ ұрып қойыңыздар. Әулетте келін болып түскендер бар ма? Үлкендердің арасынан. Әулетте келін болып түскендер бар ма? Ана жерде Алма отыр, өзімнен кейінгі Нұржамал деген. Алма тәтем бар ма? Нұржамал тәтем бар ма? Шығыңыздар, қайда? Келіңіздер. Келіндер бар ма? Келін жетпей жатыр мына жақта. Жетпей жатса ай, Гүлмира қайда? Гүлмира шақырып беріңіздер? Міне отыр. Қайда? Гүлмира. Сәния бар. Гүлмира, Сәния дейді. Қайда? Келсін. Келіңдер. Болды. Бітті ма? Бәрекелді, рахмет. Апамызға шапалақ ұрып қойып, адам автострафан басына жайғаса ғой. Шапалақ ұрып қойыңыздар. Бірінші, тағы да танысы болайық. Есіміңіз қарындас? Сания. Мен мынау бір ғана сыйлығым бар. Мұны келіндерді арнайы шығарып тұрмын. Осы әулетте келін болып түскен, шаңыраққа келін болып түскен, апама келін болып түскен, ең пысық келінге апа осыны тегін берем. Осыны, осы сыйлықты берем сіздің атыңыздан. Апа. Өзің бересің ба, мен айтайын ба, кім пысық екенін мен білем ғой. Апа бірінші мен тексеріп көрейін. Сосын мен тексеріп көрейін. Сосын сізбен келісеміз бе, келіспейміз бе? Бәрекелді. Ал, сабыр сақтайық, ардақтайын. Есімің? Сания. Бәрекелді. Келін болып түскеніңе қанша уақыт болды? Бір жылдай. Болады бір жыл. Бір жыл болды, ардақтайын. Шапалақ ұрып қойып, келін болып түскеніңе бір жыл болды Сания. Рахмет. Сания. Кіммен тұрасың, Сания? Екеуміз ғана. Ата ене бар ма? Бар, олар ауылда тұрады. Ауылда тұрады ма? Енеңді не деп айтасың? Мама. Мамаң осында отыр ма енең? Иә. Мама деп айтасың. Бәрекелді. Сұрақ, Сания, таңертең, таң атпай ерте сағат нешеде тұрасың? Айта бер, қорықпа. Енең қарап отырып осыдан. Ерте сағат 8. Өтірік айтпа, сен күліп атсың ғой. Нешеде тұрасың? Вообще негізі балам сағат 7-те оянады. Соның қасында біз 7-те тұрамыз. Бала болмаса? Тоже 8-де тұрамын, жұмыста үйренгем сол. Сағат 8-де тұрасың, е? Бәрекелді. 8-де тұрады екен, шапалақ ұрып қойыңыздар. Рахмет. Есіміңіз қаныңыз? Гүлмира. Келін болып түскеніңізге қанша жыл болды? 3 года. 3 года, да? Бәрекелді. Кіммен тұрасыңдар? Сіз кем жүреді? Мужым. Ата ене бар ма? Есть. Енеңіз бар ма? Бәрекелді. Күліп атқан несі, енеңіз бармайсың? Осында отыр ма? Ойбай тәте кішкене әрі сұлабай сөйлеріп еді ме? Келіскен. Бәрекелді, рахмет. Ал, Гүлмира, айтшы, қорықпашы. Таңертең сағат ерте нешеде тұрасың? 9. Пока. Ұйықтамау керек. Көрме 8-де тұра жұттың келіндер. Она в заслуженном декретном отпуске. Оған болады, е? Да, ей можно. Бәрекелді. Өзімен танысайық. Тәте, есіміңіз? Роза. Роза тәте, бәрекелді. Әулетке келін болып түскеніңізге қанша жыл болды? 30 жыл болды. 30 жыл екен. Шапалақ ұрып қойыңызшы. 30 жыл.
Ата ене бармақ қолда. Нет, төрде отыр ата енем. Осында отыр ма? Бәрекелді. Ата енесі бар ма? Қолын көтеріп қойсын. Ой, атасыз ба? Жаным, атам да жақта күліп отыр. Тәте, таңертең неше тұрасыз таңертең? 5:30-да. 5:30-да? Мә, сәне шақырып сен күйеуің естай бар. Ұйықтамау керек. 8-ге дейін. 5:30-да тұрады. Бұл кісілер ардақтаған Совет үкіметінің кезінде түскен кісілер ғой. Бұл кісілер сағат 8-ге дейін тұрса көздері ісіп кетеді бұл кісілерге. Сондықтан 5:30. Дұрыс тәте, 5:30. Тәте, саламатсыз ба? Есіміңіз? Нұржамал тәте. Әулетке келін болып түскеніңізге қанша уақыт болды? 33 жыл екен. Жабыла ұрып қойып, шағырып қойып, 33 жыл. Тәте, таңертең таң атпай сағат неше тұрасыз? 7:30-да. Рахмет, шай іше беріңіз, шай келеді. Танысайық, тәте, есіміңіз? Алма. Алма, тәте. Әулетке келін болып түскеніңізге қанша жыл болды? 35 жыл. 35 жыл дейді, ардақтаған шабала ұрайық, 35 жыл. Ата ене бар ма? Жоқ. Отправила? Таңертең неше тұрасыз, апай? Ерте. 7-де, анда-санда 5-те. Анда-санда 5-те дейді. Жоқ, енді күнді неше? 7 ма, 5 па? 7 болсын. Ойланбайтыңыз, апай. 7 ма, 5 па? 7 ма? Бәрекелді. Рахмет, апай, жайғаса бер. Шапалақ ұрып қойып, 7-те тұрады екен төрдеміз. Ал, жақындаңдар, келіңдер. Есіміңіз тәте? Сәуле тәте, бәрекелді. Әулетке келін болып түскеніңізге қанша жыл болды? 6 жыл. 6 жыл болды, бәрекелді. Тәте, таңертең сағат таң атпай неше тұрасыз? 6-да? Тура 6-да. Бәрекелді, рахмет тәте. Мынау кісі 5:30. Бәрекелді. О, соңғы кісі қал. Мынау кісінің түріне қарасам 5 деп айтсам сенбейді, деп тұрған тұр ғой мынау. Есіміңіз? Сіңгүл. Әсемгүл. Келін болып түскеніңізге қанша жыл болды? 5 жыл болды ма? Бәрекелді. Кіммен тұрамыз? Ата ене бар ма? Өзі мамамен тұрамын. Не дейді? Ата ене бар ма? Со своей мамой живу. Ата ене вообще бар ма? Бар ма? Бар ма? Осында отыр ма? Иә. Осында. Қолдарыңыз отырсыз? Жоқ, көкөл. Бәрі сіздің еліңдеріңіз екен ғой? Таңертең неше тұрсыз? 7-де. 7-де. 7-де 6 дегеніз? Сен ұйықтайтын сияқтысың ғой әбетке дейін? Неше? 6 ма, 7 ма? 6. 6-да тұрасың, е? Нақты, е? 5 деп айта салмайсың ба? Кім біліп отыр сен? 6-да тұрасың, 5-те тұратын ба? Рахмет, жайғаса беріңіз. Тәте, ең пысық келін сағат таңғы 5:30-нан тұрып қызмет етеді екен. Тәте, мынау бағалы сыйлық өзіңізге. Ғұмыр жасыңыз ұзақ болсын. Рахмет, шапалақ ұрып қойыңыздар. Бәрекелді, рахмет. Олай болса, ақылеттің кезегін әрі қарай кейінге жалғастырамыз. Мен асабаның алаңына той иелерін алдырайын. Қошбек аға, келе болыңыздар. Тәте. Құрметтеріңізге қазақтар үшін еттен кейінгі бастаған екінші Ақасарханның сәні, гүлі, тәтті тағам, тортты құрмет, қошеметпен ортаға алдырайын. Шапалақ ұрып қойыңыздар, тәтті тағам, торт. Өз қолынан шығарған, жаңағы айтып отырған біздің жолдастарымыз, достарымыз, менің жан құрбым, бірге оқыған, бір үзім нанды бірге бөлісіп жеген, құрбымның қолынан шыққан тәтті наннан ауыз тиіңіздер. Ас болсын. Ақтекті кезеңді әрі қарай жалғайық. Мен асабаның алаңына 5-ші Ақасарханға жайғасқан қадірменді меймандарды алдырайын. Ал, билеп-билеп келе қойыңыздар. Не говори мне ничего, и до минуты мне
куаныш, ең жылдан сүйер күнім, меня своим, не перешла мои границы. А горький вкус твоей любви. Не деген күй құдай-ау. Қуанышбек аша, туған күнің қайырлы құтты болсын, денсаулығың мықты болсын, жастар жас қосыла берсін. Осылай тойда кездесе берейік, бауырдан қызың көп, көптен көп рахмет. Қуанышбек жезде туғаныңыз қайырлы құтты болсын, денсаулығыңыз мықты болсын. Хош, әрдайым осындай ардастар қандай тек қана қуанышпен кездесе берейік. Мөлшірден мөлшір қосыла берсін. Аларма айнагүл екен бақытты болыңдар, балалардың қызығын көріңдер. Бәріңіздердің зор денсаулық, ашық аспан. Осылай тек қана жақсылықпен кездесе берейік. Жезе, туғаныңыз құтты болсын. Осылай жасыңызға жас қосыла берсін. Арамызда осылай күліп ойнап жүре беріңіздер. Айнашық некелеріңіз бақытты болыңыздар. Балалардың қызықтарыңызды көре беріңіздер. Әрдайым осындай дастарханда кездесіп жүре берейік. Қуанышбек туған құтты болсын. Басына жас қоса берсін. Балалардың қызығы көп. Аман болсын. Болашақ құтты болсын. Қыздар қосыламыз ба? Ешкім айтып бермей? Бәрі сол үшін алып қойып дейді. Мәреже бірақ. Ал, естелікке фото сөйлеткен түсен қойып. Беріңіздер. Достар, тағы да біздің тараптан бір әдемі әсем болсын. Ортаға шығып билесеңіз болады. Мына сценалар бұл тамаша кездесіп қалмауыңыздар. Aldımda kuşkan
Ой, бәрекелді. Махаббаттарыңыз баянды болсын, ардақты ағайын. Қуанышбек ағамыз бен Айнагүл әдем бақытты болсын. 1 жыл мен 10 жылдың арасында семья құрған кісілер бар ма? Бар ма? Кім? Семья 1 жыл. Самал мен Арыстан 1 жыл. Арыстан мен Самал дейді. Қайда? Келсін. Арыстан мен Самал 1 жыл дейді. Шапалақ ұрып қойыңыздар. Махаббат деген төгіліп тұр. Шапалақ ұрып қойыңыздар. Арыстан. Арыстан десе Арыстан емесіңдер. Ал 10 жыл мен 20 жылдың арасындағылар бар ма? 10 жыл Еркебай мен Нәзира. Еркебай мен Нәзира бар ма? Қайда? 10 жыл шапалақ ұрып қой. Сол 10 жыл ғой, әйелі артында өз алдында келе жатыр. 10 жыл. 20 жыл бар ма? Қуанышбек аға, келіңіз, сізді араласып тұрмыз, сіздің тойыңыз. 20 жыл кім? Сержан мен Әсел да 20 жыл. Әсел мен Сержан дейді, 20 жыл дейді, бар ма? Әсел тәтем мен. Әсел тәтем мен. Рахмет, көріп тұр 20 жыл екен. Арыстан сен 20 жылдан примерно осындай. Ал 30 бар ма? 30? Қуанышбек аға, сіз араласып тұрыңыз, танисыз ба жоқ кісілерді? Гүлнар апасы мен жездесі. Гүлнар тәтем бар ма? Жездемді ала келіңіз қолтыққа. Қанша болды семей алғандарыңыз? 31. Қанша? 18. Онда 1 жыл жеп қойып отыр. 40 бар ма? 40? 50 бар. 40 жыл 50 бар. 40 неғып шақырмадыңыздар? 50 кім? Мамайым папка. Атам бар ма? Ал, қайда? Атам қайда? 50 жыл. Атам! Шапалақтар! Алматыда 40 жыл бола ма? 40 жыл, болмаса да болса да. Қайда? Талғат ағам қайда? 40 жыл ма? Келсін, Талғат ағам қайда? Ала кетті жұбайыңызды. Рахмет. Жыл-жылмен тұрайық, Қуанышбек аға, рахмет. Сіз барып бірдеме жеп алыңызшы. Қарныңыз ашып қалмасын. Дұрыс қой, 1 жыл, 10 жыл. Сіздер мына жаққа, сіздер шығып кетті ғой, 30 жыл қалмасын. Бағы тұрайық. Кім? Мына жаққа кішкене. Погоду тұрыңыздар сөйші. Ал, есімің брат? Арыстан. Қанша болды нақты? 1 жыл. 1 жыл. Дұрыс па? Дұрыс. Мына 1 жылдың жемісі ма? Шапалақ ұрып қой, 1 жыл. Арыстан. Рахмет, есіміңіз көке? Еркебай. Еркебай тәте? Назира. Еркебайға қанша болды шаңырақ тұрғандарыңызға? 11 жыл. Дұрыс па? Дұрыс. Бәрекелді, 11 жыл шапалақ ұрып қойыңыздар. Рахмет. Аға, есіміңіз? Сержан. Сержан аға. Тәте? Әсел. Әсел. Қанша болды көке шаңырақ көтергендеріңіз? 19 жыл. Дұрыс па? Дұрыс. Жаңа 18 деп айтып едіңіз. 19 жыл шапалақ ұрып қой. 19 жыл. Аға, есіміңіз? Қалымтай. Қалымтай аға. Тәте? Гүлнара. Қалымтай аға. Қанша болды? Тәтеміз? 31. Жындамай айтыңыз. 31 жыл дейді.
құдай-ау, не дейді, шабала ұрып қой, 30 жыл. Есіміңіз аға? Талғат аға. Қанша болды апаммен шама? 35. Апа дұрыс па? Неме дейді? Қанша? 36. Bir жыл қайда? Bir жыл қайда? Ата, қанша? 54. Ойбай. Жарты ғасырдан бастан уақыттан не дейді? Шабала қырып қойды, 54 жыл. Бір әзіл әңгімесіме түсіп тұрар, жақтан айта кетейінші енді, атам 54 жыл деп жатыр ғой. Алтайдың әр жағынан келген ару деген тамаша ән бар. Үлкендеріміз біледі сол әнді. Сіздердің кездеріңіздегі ән ғой. Сол әннің қайырмасы бар еді ғой. Қасыңа бара алмадым, сезінбе жан арманым, еріксіз қалқам саған ән арнадым дейді. Бұл әннің сөзін белгілі Тынышбай Рақым деген жетісулық жүйрік ақын жазыпты. Әні Сәкен Қалымов деген қазақтың біртуар композиторынікі. Бірде Тынышбай ағамыз осы әннің қайырмасын жазып қойыпты. Қасыңа бара алмадым, сезінбе жан арманым, еріксіз қалқам саған ән арнадым деп жазып, бір шумақ өлеңде әрмен қарай шабыт келмеді ме, ой келмеді ме, костюмінің төс қалтасын салып кетіп қапты үйден. Сөйтіп үйдегі жеңгеміз бір күні ағамыздың киімін жуайын деп жүріп, костюмін қарап жатыр дейді қалтасын. Сөйтіп қарап жатса, костюмінің төс қалтасында бір шумақ өлең жазылған парақ жатыр дейді. Жеңгем алып оқып жатыр дейді. Қасыңа бара алмадым, сезінбе жан арманым, еріксіз қалқам саған ән арнадым деп. Сосын ойлайды да, мынаның біреуі бар-ау деп. Әйел адамның ойына бір жаман ой түседі ғой. Сосын жылап, еңіреп, үйдегі енесіне барыпты. Сол кезде Тынышбай ағамыздың мамасының жасы осы апам сияқты дейді. Бір кішкене бір 60-60-дақ болған кісі екен. Сол кісіге барып айтып жатыр дейді. Апа, мен сіздің балаңызды алақаныма салып аялап жүрсем, балаңыздың істеп жүрген иттірлігін қараңыз деп. Сосын апам сұрапты. Не болып шырағым деп. Міне оқыңыз деп айтады дейді. Апам оқып жатыр дейді. Очкиін дұрыстап қойып. Қасыңа бара алмадым, сезінбе жан арманым, еріксіз қалқам саған ән арнадым. Нағыз қызық жерде микрофонды өшіп қалған. Деп оқып жатыр дейді. Сөйтіп апамды оқып жатыр дейді. Келіне берген қағазды. Қасыңа бара алмадым, сезінбе жан арманым, еріксіз қалқам саған ән арнадым деп. Сосын келіне қарап айтады дейді. Шырағым, ау неменеге дабырағып жүрсің? Мынау сордалы қасына да бармапты ғой деп айтып жатыр. Бұл өмірде болған оқиға деседі ардақты ағайын. Енді болашақта Қуанышбек пен Айнагүл тәтеміздің де осы атам мен апам сияқты үлкен қарызын алып, қарияларымызға айналысып бір шапалақ ұрып қояды. Ал енді былай істейік, қазір музыка қоямыз ғой. Музыка қоямыз. Мен бір жыл деген кезде Арыстан өзінің жолбарысыңды ортаға алып шығып бір биле жарай ма? Сосын 10 жыл деймін, сіздер шығыңыздар, жақсы ма? 11 жыл, 19 жыл деймін, сіздер шығасыздар, 31, 35, 54 деп айтайын, сол кезде апамды алып шығыңыздар, жарай ма? Ал халық шапалақ ұрып жатсын. Бастайық, маэстро музыка. Bir жыл Арыстан! бір жылғы махаббат деген әлі басылмаған ғой. Көрдің, Арыстан кәдімгі жеп қойғысы келіп жүрген әйеліме ғой. Жеп екеуі деген күштер билеп жатыр. Одан кейін 11 жыл енді әлі бұл кісілерде де махаббат бар. Жоқ емес, бар. Енді бір ағамда кішкене махаббат қапты біраз.
Ағам мен жеңгем 19 жыл ғой енді. Бұл кісілер билеп жатыр енді. Ағам кішкене билеп жатыр, жеңгем кішкене ұялып жатыр да енді. Көші шиядыңыз ба, қаншама ел қарап отыр деген сияқты. Енді қызықтың көкесі қазір басталады. Ал, 31 жылды көрейік, маясы! Аға, әйеліңіз не жақта жүр ғой? Әйеліңізге қарап келесеңізші. Билейік, көкіріп. Жоқ, билейік, тәтем мықты. Тәтем бәрі ағам айналып жүр, ағам деген әлі аспанға қарап. Ойбай, 31 болып. Ал! Бір жыл жеп қойған адам 36 жылды көрейік, маясы! Екеулеріңіз құтта былтыр үйленген сияқтысыздар ғой? Ата, не қыламыз? Билейміз ба? Бар ма? Халық сұраймыз ба? Ата, ойлаңыз, мен сайдамда жүрмін өзімнің. 54 жыл артқа салайық, апамды қолынан ұстайық. Соңғы рет қолынан қашан ұстап едіңіз? Соңғы рет қолынан қашан ұстап едіңіз? Ұмытып та қалған ғой өзі. Апамның өзі шок болып тұр, берейін бе, бермейін бе деген сияқты. Шамалар қарайық, 54 жыл. Арыстан 50 жылдай осылай билейсіңдер екеуі. Бәрекелді, енді былай істейік. Ағаларымыз тұрсын мен жері, келіңіздер, жігіттер, апалар, жеңгелер, әтелер, қыздар, жүріңдер менімен жүрген. Жүріңдер. Қыздар, апа! Апам атаны қимай тұрсын ба, келіңіз. Келіңіздер менімен. Тұрайық бар, бір қатар бақырыңыздар. Бір қатар. Ой, 35 жылда кейін әйелдердің қалмай кейін осы ғой. Бір қатарға тұрайық барлығымыз. Қазір былай істейміз. Ата, қазір былай істейміз. Қазір кісілерге мен жаным деп айтқызамын. Сол кезде әйелінің дауысын таныған еркек қана орнынан бұрылу керек. Жарай ма? Мен осы жерде кез келген әйелге айтқызуым мүмкін. Тек ата, апамның дауысын танысаңыз ғана бұрылыңыз. Жоқ, қаттырақ айтқызамыз. Мынаны бүйтіп бұрып қойып, ата сіздің, ата не болмаса қауынған құшақтап тұрсаңыз да болады. Жаным деген дауыс естісеңіз, қалтайып қорықпаңыз. Бәрі жақсы ма? Ал, кері бұрылайық. Бүгін, қалтайып қорықпаңыз деймін. Қалтайып үтізді ашығы. Әзір осы ектің қара шешесіз. Ал, жігіттер дайынсыз ғой, Арыстан дайынсың ба? Арыстан дайынсың ба? Соңғы рет қашан айтты әйелдің жауабын деп? 5 минут. Қашан айтты соңғы рет? Қашан айтты көбі? Күнді айтты. Күнді айтты. Қандай аға? Өтірік айтпа. Қашан айтты соңғы рет жаным деп? Есімде жоқ. Ата сіздер сұрайын ба? Қашан айтты соңғы рет апа жаным деп? Отыр. Олай болса, жігіттер қарамаңыз. Бастаймыз. Жаным. Жаным.
Жаным. Жаным. Жаным. Жаным. Ay, ostan bozu etmiyor baba. Ay, osu öldürüyor diye oynar etmiyor. Geç oğlum. Zaten sizdeki mi? Yani. Hadi. Suyumu bizdeki, yedi sizdeki. Rahmet Allah'ım. Rahmet, jaymasa mı? Rahmet, jaymasa görürsün. Tete iyi de özürüm söylesi alırsa koyunlar Allah'a koyuyor. Al, kalanından biz karamayız. Жаным. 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 Ой, Ой, adası gidiyoruz. Ой, elimiz. O yıkıyor diye bakıyoruz. Жаным. Жаным. Adını sevdim. Жаным. Жаным. Osman. Koşma. Fonları rahatlıca olun. Koştunuz. Rahmet, hadi. Osman. Rahmet. Ata kalay canım. Esili vardır mı? Esili tutma. Esili tutsa. Bundan durursa abla bayda tutsa. Aha. Tamam. Bak, ahki деген есім бар қалада ма? Қалада ойды. Көрді. Ал. Жаным. Жаным. Жаным! Onda ne gibi oldu zaten? Evet. Kulaklar eğilip gitme arkamızdan. Al. Жаным. Жаным. Ata eliniz. Benim canım. Жаным. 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 О, наконец-то, шушилер болуңу. Çok fazla. Rahmet, Osman, bana айтылды ма? Bana жанымды біраз айтылғандар естідің бе елінде olsun? Көреді. А что болмады? А? Ойланып қалдым. Мына басқаны ойлап тұрған рахмет, алып кетті ғой арыстанымды. Рахмет, ал, үш адам қалыпты ғой, үшеуі қалыпты. 35, 35, 31, 35, 11, 35, 54 де. Ал, жаным. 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 Sana olur mu? Жаным. Жаным. Ой, yok. Mesela осындай бағалы сыйлық бар. Осы атамның мен сөзімді жиі екетпей, үлкен басын келіп, осы жерге алып келіп, ойынға шығып қатысып жатқанына атама шапалақ қойып, осы сыйлықты осы үшін берейін.
Жаңа айтылған дауыстардың ішінде апаның дауысы болды ма? Болды ма? Бәрекелді, жаным деп апып, часто айтып тұрыңыз атама жаным деп естіп отырсын. Шапалақ қойып атама, ал, екеуі қалды. Ал, жігіттер, тез кетті. Ана жігіттер көңілі құдай қылсын еді. Шұлама. Ал, жаным. Мен ол, мен. Жаным. Мен ол, мен даусыма бұрылып атқаныз қайта. Мен вообще танымаймын бұл кісіні, апа, мен вообще қатысым жоқ сіздерге шын айтамын. Мен вообще қатысым жоқ. Жаным. Талғат. Жаным. Әдемес көкім. Жаным. О, наконец-то! Келіңіз, келіңіз. Бақыт болыңыздар. Тәте, өзіміз үйге апарып сөйлесесіздер ғой. Біз арасында. Ал, жалғыз қалған Талғатаға терлеп тұрсыз ба? Білеп қиын екен. Бірақ бұрылыңыз енді. Жалға әдісіз алып қалып, қол ашып тұрғасын. Дұрыстап тыңдай. Қазір жеңген тауып аламыз жарай ма дауысын? Я, теріс қалады, өзіміз жараса теріс қалады тұрғанда. Жаным. Астамбул. Жаным. Келіңіз. Шапалақ ұрықпа, қалғат өңімізге. Рахмет. Аға, осы ма жаңағы айтқан, соңғы айтқан ба? Даусымдан ендер терледі ғой. Жақсы. Енді, соңғы рет қашан айттың дедіңіз аға, жаным деп? Есімде жоқ. Жақсы, енді бізге ағам тамаша сыйлық, ойынға қатысқандарыңызға махаббаттарыңыз баянды болсын. Осы кісілердің жақсы жолдарымен шабалауға жайғастырыңыз. Бүгін пользуясь случаем дейді енді поздравить еткен да, бірақ тағы да сіздердің алдарыңызда поздравить етсем, бүгін именно бүгінгі күні 31 шілде күні менің күйеу балам Рахаттың туған күні. Рахат денсаулығың мықты болсын, әрқашан мынау бастап жатқан ісің алға жүре берсін, жемісті болсын еңбегің. Жада екеуің бақытты отбасы болыңдар, кішкентай Алиасқарымыз үлкен жігіт болсын, сен де мінекей осындай мүшелі жасқа толады. Бақытты болыңдар. Олай болса, тағы да бір әдемі ақылеттің кезегі берейік. Мен асабаның алаңына 6-шы столды ортаға алдырайын. Ал, билеп қойыңыздар. Рахмет. Ал, жігіттерден бастай берейік. Әреке, өзіңіз. Құдаған, мен өңірде бізге бақыт, береке, ашық аспан ағашының береке болсын, денсаулық, зор байлық деген сияқты. Мен өмірдегі жақсылықтың бәрін тілеймін сіздерге. Осы айтып жатқан тілектерді ішінен бір ана шыққансын. Ал нағашы болсын, туған күнімен құттықтаймын. Тілеймін зор денсаулық, ашық аспан, кішкентай биік белестен көне берсін. Осылай майлы дастарханда келсек тек қана қуанышта сізге тілейтін өмірдегі бар жақсылықтарыңыздың. Нағашы, туған күніңіз қайырлы құтты болсын, денсаулығыңыз мықты болсын. Тәте екеуінің бақытты болыңыздар. Алиха мен Ханшайым тек сіздерді қуанта берсін. Атаға
апаға тек қана денсаулық, 100 жасаңыз. Апаңыз денсаулық. Нағашы, туған күніңіз құтты болсын. Bir minut жатыр, өтіп кете қойсайшы. Ал нағашы, туған күніңіз құтты болсын. Сізге ең біріншіден зор денсаулық тілеймін. Тәте екеуміз бірге бір жастықта картаймыздар. Сізге әрбір айлаптан тек қана бақыт пен береке әкелсін. Ал батқан күнің ырысы мен қызығы мол болсын деймін. Сізді өте қатты жақсы көремін. Балапандарыңыздың қызығын көріңіздер. Сол нағашы ата мен әжеме де зор денсаулық біздің арамызда осылай ойнап, күліп, билеп жүре беріңіздер. Жезде мүше жасыңыз құтты болсын, шаңырақтарыңыз биік болсын, апам екеуіңіз бақытты болыңыздар, балапандарыңыздың қызығын көріңіздер. 100 жасаңыздар, мүшеден мүшеге өте беріңіз, ауырмаңыз. Дастархандарыңыз тек қана жақсылыққа жайылсын, үйлеріңіз жаңа тола берсін, құралаңыз маға тола берсін. Тек қана зор бақыт тілеймін. Нағашы, туған күніңіз құтты болсын, денсаулығыңыз мықты болсын. Тәтем екеуіңіз қайғыда да, қуанышта да бірге болыңыздар, бірақ қуанышты күндеріңіз 100 есе артық болсын. Сіздің атыңыздан кішігірім портрет. Ал, шапалақ ұрып қойыңызы. Әдемі портрет. Областной конкурста келіндер бәйгесінде 2-ші орын алған кездегі түскен біздің фотомыз. Тüm мақтандашы. Естеріңізде бір фотосын өткен соң шапалақ ұрып қойыңыздар, жастар. Қойдаш көзіманша бүгінгі тойда өз мәресіне жақындап қалған сияқты. Енді бүгін сіздерге ақ жүрегімен ақ дастархандай, баладай көңілдерімен даладай пейілдерін білдіріп жатқан Қуанышбек ағамыз бен Айнагүл жеңгеміз. Енді ардақты ағайын 90 ауыз сөздің тобықтай түйінін қоятын да сол кісілер. Қиын болмаса, барлығымыз бір адамдай орнымыздан тұрайық, шапалақты қаттыра құрайық, құрмет қошеметпен ортаға тойдың иелерін ортаға алдырайық. Ал барлығымыз бір адамдай орнымыздан тұрайық. Аға, шапалаққа ризасыз ба? Ризамын. Ризасыз ба? Ризамын. Бол. Рахмет. Ал, ақтақтан басқа жайғаса қойыңыздар. Шапалақтарыңыздар мынау. Рахмет. Ал, құрметті қонақтар, құрметті ағайын туысқандар, бүгін сіздердің алтын бастарыңызды осы керемет мейрамханада қосып жатқан ағамыз бен жеңгеміз. Тағы да деп, алтын уақытын қиып, алтын басын иіп, ағайын туысқандарыңыз келді. Енді сол кісілерге айтар алғыс тілектеріңіз болса, мен микрофон тізгінін ұстатуға дайынмын. Ал, құрметті туыстар, апа жезделері, апалар.
Қуанышбектің 37 жасын мүшел емес пе? Айнагүл Жалтақтың сияқтымыз ғой. Жалмасын, ал өзің. Жақсы, туыстар осы келгеніңізге сіздеріңізге көп рахмет. Сізге тілейтін зор денсаулық, аспандарыңыз ашық болсын, осылай әрдайым. Малка мен папкаға рахмет, осылай өсіріп, жеткізген. Бұң алыңыз. Жеңгелерге рахмет, ағаларыма, бауырларыма, бәрін. Сіздерге. Қуанышбек, жылама, қазір кетеді қалыптың бәрі. Кетеді ғой? Ешкім қалмайды, әне жылама. Қолдап қойыңыздар, Қуаныштың көз жасы ғой. Өзінің 37 жасында жылап жатырмын, ертең қаншайым ұзатылса, вообще рестораннан кетпей шығар кәдімгі. Рахмет, Қуаныштың көз жасы. Көзден жас шықса, тек осындай қуаныштан шықсын ардақтаймын. Болмаса көздеріңізде бірдеме түсіп кетсін, басқа еші осы тек екі минутте. Өткенде қыз ұзату деп айтып қалдым ғой. Өткенде бір ағамыздың бір әулеттің екі қызын ұзаттық, араға жыл салып. Бірінші қыз ұзатқан кезде ешкім жыламай, сықтамай, бәрі тамаша көңіл күйде әлгі қызды шығарып салдық. Күшті болып қалды енді. Сөйтіп келесі жылы көкем хабарласады, абзал, екінші қызға кетейін деп жатыр, соны ұзатып шығарайық деп. Сөйтіп бардым, костюмімді алып шығып. Барсам, екінші қызды ұзаттық. Бірінші қыздың қателеспесем аты Анар, екінші Жанар білемін. Сол Жанарды ұзатып жатсақ, үйдің иелері жылайды, папам мен мамам. Біреу тілек айтып жатса жылайды, біреу ән айтып жатса жылайды. Сосын сұрадым тойдың соңында. Аға, өткен жылы ана бірінші қыз өткен кезде бүйтіп жыламап едіңіздер, екінші қыздан неғып жылап жатсыз десем, ана үйдің иесі айтады, жарықтық үй жинайтын қыз осы еді деп айтып отыр. Сондықтан тек Қуаныштың көз жасы болсын. Ал, аға, түйіндеп қойыңыз сөзіңізді. Осылай бәріңізге көп рахмет, осылай сыйлап келгеніңіздерге, сізге тілейтін зор денсаулық, осылай тойда жүретін болайық, сізге тілейтін зор бақыт. Сізге де осылай үлкен той бола берсін. Келгеніңізге сыйлағаныңызға көп рахмет. Осылай бізде қамқайым папканы осы төрге шығарып, бізде азырақ кішкентай сыйлықтарымыз бар. Сол үшін төріңізді шақырамыз. Рахмет. Папам, мамам алдырайық, төрге келе қойыңыз. Ата, жаным, не айтшы сізге жаным. Кет жатыр. Барлықтарыңызға келіп отырған осы тойға тек қана денсаулық тілеймін, жаман індеттен аман болайық, ешқашан ауырмайық, осындай жақсы көңіл күйде кең дастарханда кездесе берейік. Біз енді міне ата-анамыздың қолында тұрғаннан кейін осы кісілерді құрметтеп, қазіргі заманда дейді, алтын зәру емес дейді ғой, қазір көңіл кеше шай ішіп, бір жұма бұрын сыйлығымызды алып қойып, өзіміз дайындап тығып қойдық. Бір кезде кеше отырып шай ішіп, сосын барып мамка тұрып айтады, әдірақ алғыра, анау қымызды звондатты маған, маған келмепті, что-то телефоным гонит деп. Сол енді міне, апамыз мамка мен папкаға бір-бір телефоннан, біреуі қызыл, біреуі көк, екеуі қазіргі заманда мобильный, жақсы, телефон ұстап, чтобы он никогда не гнал, сеть у него всегда ловила дейді. Ата, енді WhatsApp-та жазасыз, апам, қапалаға, телефон! Рахмет, апа Қуанышбекті сүйсеңізші, біреудің баласы болды. Айтасыздар ма? Ата, айтасыздар ма? Ағайын туысқанға алғыс. Телефон алып отыз құтты болсын. Ал құрметті қонақтар, мынау балаларымыз осы тойды жасаймыз деп бір айдан бері ұйықтамастан
жүгіріп едік. Бүгін енді қазақтың ауыз сөз бар. Тойдың болғаннан болатысы қызық деп. Міне сол тойымыз айналасы бір 6-7 сағатта бітті де қалды. Той бітпесін, жалғаса берсін, бәрімізде де осындай той болсын. Мұны сыйлап шақырғанда келгендеріңізге көптен көп рахмет. Мұны әсіресе сонау Степногордан келген жеңгем балаларымен Рахман жеңгей ортамызда жүре береміз. Ағамыз давай иманды болсын, балаларыңыз аман болсын, бастарыңыз қызықтан кетпесін. Одан кейін мұны Астанадан келген қонақтар бар, тағы осы жердегі Шортоннан, әр жерден мұны Зеренді ауданынан келгендер бәріңізге көптен көп рахмет. Бастарыңыз аман болсын, қызықтан кетпесін, ойлаған ойларыңа жетіп, осылай әрдайым ағайынмен, туыспен, жора жолдаспен бәріміз бастарын қосылып, қызықтап жүре беруге тілектеспін. Баршаңыз аман болыңыздар. Қазақта бір сөз бар. Келмек барып парыз, қайтпақ рұқсат деп. Сол енді үйлеріңізге осы аман есен жетулеріңізге тілектеспін. Бәріңізді осы жерде жол жүріп келген бәрімізге тегіс жақсылық пен төкі қызықпен ғана кездесе дейік. Рахмат келгендеріңізге. Рахмет. Рахмет. Ата біз үйге емес, біз сіздің шаңыраққа телефонды жууға барайын деп отырмыз. Әзілдеймін, атам ертеден жұма намазы болып жатыр дейді мешітте. Енді ер азаматтар жиналады ғой жұма намазға. Сосын бір кісі тұрып айтып жатыр дейді, имам тұрып айтады дейді жігіттердің беттеріне қарап. Әй мұсылмандар әйелдерінен қорқатындардың орындарынан тұрыңдаршы деп айтады. Сөйтіп бүкіл жігіт бір-біріне қарайды. Тұрайын десе ұят, западлау. Тұрмайын десе Алланың үйі кие сұрап деп қорқады. Сөйтіп бәрі ақырын бір-бірден тұрып жатыр дейді орындарынан. Сөйтіп бір атам ғана тапжылмай отыр дейді, тұрмайды орнынан. Осын имам айтып жатыр дейді, ұялмайсыңдар ма? Бұл еркек деген аттарыңа сын емес пе? Бір әйелден қорқып не көрді сонша? Мына атама қараңдар еш тұрмайды орнынан. Міне нағыз батыр еркек ата аяғып тұрмадыңыз десе атам айтады дейді, шағым мен әйел деген сөзді естсем жарып-шағым паразитовать етіп істемей қалады деп айтады. Бұл әзіл әңгіме ғой. Сағи Жиенбаевтай ақын ағамыз айтады, дүниеге келер бір рет дария кеуде тау мүсін. Құрыштан құйған құдірет қарттарым аман, сау мүсін. Өздерің жүрсің жанымда, еліші жомарт еңселі, дән есі сіңген қаныңда, даламның бір-бір бөлшегі дейді ардақты. Сондықтан да әр әулеттің осындай абыз кеуделі, аңыз кеуделі ата-апалар аман болсын деп бір шапалаққа Жаңа не айтпадым. Ал қалайық, құрметті. Келгендеріңізге көптен көп рахмет. Аман есен үйлеріңізге жетуге жазсын, жол амандығын берсін. Сіздерге де осындай той болып, той-тойға ұласа берсін әрдайым. Мына менің екі балапаныма көптен көп рахмет екеуіңе. Бізді сыйласаңдар сендерді Алла сыйласын, Алладан қайтсын. Ана екі балапандарыңнан қызық көріңдер. Ертеңгі күні анау Әлиханымыздың 37 мүшелінде мынау Айнагүл екеуің, мына папаң мен екеуміз сияқты тұратын болыңдар. Біздің жақсы күндерімізді берсін, біздің жасымызды берсін, бір жастықта қартаятын болыңдар. Міне жарты ғасырдан бері бірге келе жатырмыз. Енді осы отырған көпшіліктің көбі біледі, екеуміз қалай тұрғанымызды, барлық өмірбайымызды білесіздер, алақандарыңызда көпшіліктің. Сол аман болайық, сау болайық, рахмет халқыма барлығына көптен көп. Балам менен келінім деп та, келін де деймін, қызым да деймін, қолымдағы. Міне, не айтам, бір қарсы келіп көрген жоқ, көптен көп рахмат Айнагүл саған. Мынадай бізге екеумізге сыйлық әбетті ойыза жоқ, жаңа шық дейді. Қайда барамыз деппін, жарай, көптен көп рахмет. Бәрекелді, рахмет. Ал. Кеше қымызға өзім заказ бергенмін. Ана қымыз әкелген кісі мені таба алмады. Телефоныма звондайды, телефоным істен шығып қапты. Келесем алашқа айғайладым. Ай, мына телефоным істен шығып қапты. Олай деп айтуға болмайды енді қазір. Соны естігім ғой.
жарайды, рахмет енді. Апа сіз өзіңіз сындырып тастаған осы рахмет. Бірінші сөздегі апалар пакеттің дауысы шығып кетті ғой что-то. Жойылсын жалғыз сөз пакетте енді мына жерде жаңа айтып жатыр ғой, ұмытып кетіпсіз жүгіріп жүріп, есімізден шығып кетті, күйеу бала Рахаттың туған күні. Құтты болсын, өмір жасың ұзақ болсын, жадыра екеуің бақытты болып, шаңырақтарың биік болып, арамызда осылай жүре бер. Кішігірім болса да, біздің атымыздан енді мынау гривница дейді ғой, саған береміз осы. Ертең осы мен шашлыққа бізді шақыратын болады. Тағы да айта кететінім, рахмет айтайын дегенім, әрине келген қонақтарға, және тек бізге осы жерде қаншама уақыт біздің көңілімізді аулап, осы жерде бір ауыз сөзден біз Абзалға барған кезде, Абзал өзінде бардық, майдан бастап дайындалдық сол кезде келіп, Абзал біз қазір келеміз, бізде той өткізу керек деген уақытта келіп қалған кезде, қай күні деп, телефон звондап жатыр, қай күні дейді, 31 июль, бір кезде жақтан апай звондап жатыр, громкий қойып жатыр, бір кезде апай айқайлап жатыр. Абзал балам, маған 31 июль тойымды өткіз дейді. Сосын Абзал тұрып айтады, апай жоқ, мен бос емеспін деп, сонда доли секунды біз міне сізге көптен көп рахмет. Тойымызды өткізіп жатқанымызға Алланың өзінің бір жазуы дейді, Алланың бір берген сондай сыйы шығар, бір минутта сол шешілді. Майда өзі аяқ астынан кешкі сағат 9-да барып сізге жолығып, сізді осылай тойымызды өткізіп бер деп өтініш білдірдік. Сіз бізді өтінішімізді жерге қалдырған жоқсыз. Мына жерде видеоға түсіріп, фотоға түсіріп жүрген ағайларға да, қыздар мына жерде жүгіріп жүрген официант, осы ресторанның бізде бүкіл жағдайымызды жасап жүгіріп, енді тойымыздың сәнін келтіріп жүрген қыздар, официанттарға да көптен көп рахметімізді айтамыз. Рахмет. Менде телефон кішкене соңғы қолып жүр өзіне. Енді құрметті тойшылғам, бүгінгі тойдың бір тамаша болып өтуі, осы қонақтардың, осы аға жеңгелеріміздің бір пейіліне берген шығар деп ойлаймыз, ата-апаларымыздың. Мен мана айттым ғой, қонақтардың өзі той басталғанша той иелерінің екі уайымы болады, тойлар жастағы жақсетті болсын. Ал сөз соңында айтып кетейік, бүгін сіздерге қызмет көрсеткен осы Меруерт деген мейрамхананың ұжымына, даяғашы қыз жігіттерге бір шапалақ ұрып қойыңыздар, шаңырақтағы еңбектері болады. Менің өнердегі бауырым бар, Манас деген, Көкшетау деген өзі бір қасиетті мекен ғой. Кешегі сал сері, біржан сал, ақан сері, үкілі ыбырай, балуан шолақтың барлық қасиетті осы көкше топырағын әнге бөліп өткен. Мен осы бауырымды да сол кешегі салдардың, серілердің сарқыты деп білем. Естай, тоқтай тұр. Деп айтып алайық. Естайдың өз салмақ мен бұл ұстап қайтыпты. Сол Манасқа бір шапалақ ұрып қойыңыздар, шаңырақтағы бүгінгі күн, ертеңгі тарих, бүгін мынау елдегі жағдайға байланысты, елдегі ахуалға байланысты, енді елдегі эпидемиологиялық ахуалды барлығымыз айтпаса да білеміз, сол қиын кезге қарамай, осындай торқалы той жасап жатқан, бірақ десе де сол күнді ертеңге таспалап түсіріп жатқан, бұл жерде Ермек деген жігіт жүр, ардақтайын бір шапалақ ұрып қойыңыздар. Сосын, апа, мен бүгін бір қатты таңғалып тұрғаным, ата, бүгінгі әйелдерге қатты таңғалып тұрмын. Сіздердің қойған, не деген тәрбиелі, бүгінгі аналарымыз не деген тәрбиелі. Кейбір тойға барған кезде мен өз алдынан салафан пакет таратпай тұратын өзі шайпсанттар. Салафан пакет таратылса, банкет бітіп қалады өзі ертерек. Банкет бітіп қалады, кейбір жігіттер жеп үлгермейді үстел үстіндегі. Сондықтан бүгін сабыр сақтап, ақ дастарханның берекетін алмай, екінші ақ дастарханның соңынан кейін отырған сіздерге мың алғыс. Әйтпесе мына бауырсаққа, печеньеға жан бітіп ешқайда қашып кетпейді ғой. Тұратын дүние тұрады, бұл сіздерге арналған, сіздерге тиесілі дүниелер. Енді былай істейік, апа, ата,
қыз келіншектерге бір 2 минут уақыт берейік. 2 минуттың ішінде ақ дастарханның басын деп реттеп ала қойыңыздар. Сосын оған дейін Рахат деген ұлдарымыз бір тамаша ән шырқап берсін ардақтайық. Содан кейін екінші ақ дастарханға иләһи әумин деп бата сұрайтын боламыз. Ал, рахмет. Ата, жайғасыңыздар қойыңыздар. Ақтарыңыз аман, бауырларыңыз бүтін болсын, сау саламатта болыңыздар.